Петропавл тұрғындары масадан көз ашпауда. Зиянкес жәндіктердің көптігі сонша саябақтар мен аулаларда серуендеуге мүмкіндік жоқ. Осыған орай жергілікті дезинфектор мамандар шаһардың 230 гектар жеріне дәрі себеміз деп отыр. Бірақ нәтижесі көңіл көншітпейді. Толығырақ әріптесім Байболат Құлтанов жалғастырсын. Екатерина Вальданова кішкентай қызы Мирамен далада серуендеуді әдетке айналдырған. Алайда қала тұрғыны масаның көптігінен табиғат аясында ұзақ уақыт демалу мүмкін емес дейді. Масаның көптігі біздің серуендеуімізге мүмкіндік бермейді. Міне қызымды шағып жатыр. Сол себепті түрлі химиялық шашқыштарды себуге мәжбүрмін. Бұл да жас баланың денсаулығына өте зиян. Мамандар қаланың орталық бөлігін ғана емес, барлық жерін дәрілесе екен. Биыл Петропавлда масаны дәрілеу жұмыстарымен жергілікті Северный Кристалл компаниясы айналысуда. Дезинфектор мамандар сәуір айынан бастап, қаламыздың орталығын жәндіктерден заласыздандырыпты. Олар таңғы 6-дан іске кірісіп, әрбірі сағат 11-ге дейін 15-20 гектар жерге ресейлік цифокс дәрісін шашады екен. Вообще эффективность у нас хорошая. Бұл дәрінің қуаттылығы өте күшті. Жерге қонған масаны бірден өлтіреді. Алайда дәрінің әсері жаңбыр жауғанда жуылып кетеді. Егер біз таңертең жұмыс істеген аумаққа күнде жауын шашын түссе, еңбегіміз зая кетеді деген сөз. Бұл жағдайда жәндіктер өлмейді. Биыл мамандар шаһардың 233 гектар жерін дәрілемек. Бұл жұмыстарға қалалық қазынадан 2 миллион теңгеден аса қаражат бөлініпті. Дезинфекция будет проходить в течение всего летнего периода. Қалада масаны дәрілеу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Сәуір айында 2 миллион теңгеден аса ақшаға дәрі алып шаштық. Енді жуырда тағы да соншама қаражат бөлінеді. Өздеріңіз білетіндей, биыл қан сорғыштар былтырғымен салыстырғанда өте көп. Сол себепті тиісті шараларды қолданамыз. Қанша әрекет еткенмен зиянкестер қалада әлі азаяр емес. Мамандардың айтуынша, биыл ылғал көп. Ал масалар сырттағы көлшіктерден ұшып келуде. Масалар әсіресе қаламыздың саябақтарында өте басым. Өздеріңіз байқағандай, мына жерде бір сәтке де тыныш демалуға болмайды. Жәндіктер адамдарды шағып, олардың табиғат аясында серуен құруларына кедергі жасауда. Кешке қыдыруға шыққанда қаптаған масалармен алысып әлек болатын тұрғындар тиісті шаралар тиімді жүргізілсе деген тілектерін білдіруде. Әсіресе балалармен жүргенде шағып, осы жағдайда қалай, қандай шаралар болатқан білмейміз. Әсіресе мне рабочий поселок дейді ғой, Падгара деген жерлерде әлі сулар бар ғой ол жерлерде. И солардан маса өте көп. Немеремен бүгін паркқа шықтық, отыруға шама жоқ. Маса жей береді, жей береді. Көлігі отырдым, бәрібір маса жей жатыр. Уже білмеймін не істеу керек. Естуім бар, бірдеме дәрі шашырады ма, сондай бірдеме шашырса, кішкене тиіш алар еді. Петропавлда масаларға қарсы дәрі шашу қазан айына дейін жүргізіледі. Алайда үй аулалары мен қаланың шеткері аудандарында бұл жұмыстар жүргізілмейді. Байболат Құлтанов, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.